дин устануучу жаштардын арасында дәстүрлүү эмес дин багытта ваз насихатты тыңдаучулардын көрсөткүчү бир күйгө келип отур. Соттун чечимин тыйым салынган ваз насихаттар бар бизде. Тыйым салуудагы максат коомдо диний бөлүнүшлүккө, диний алауздукка апаратын жагдайлар аныкталгандан кийин ал тыйымдалады. Мәселен, Дилмираттың уағыз насихатына біз талдау жасадық арнайы. Талдау жұмысы нәтижесінде елдің құқықтық жүйесіне қарсы келетін, соның ішінде діни алауыздыққа, діни бөлінушілікке себеп болатын уағыздарды біз анықтадық. Бір мысалды айтайық. Мемлекетке салық төлеу харам деген сипатта Дилмираттың бір уағыз насихаты бар. Ал енді әхлі сүннет уәл жамаат ғалымдар қазіргі кездегі мемлекеттік мүддеге, мемлекеттің аяққа тұрып дамуына жұмсалатын салықта онда ешқандай бір тыйым жоқ. Керісінше қуаттайды ол мемлекеттің өзінің аяққа тұруына көмектесетін дүние. Дилмираттың сабақ алған Меккедегі шейхтары бұл салық турасында қойылған сұраққа керісінше салық төлеу қажеттігін олардың Дилмираттың шейхтарының өзі солай жауап беріп жатыр. Ал демек алған ақпаратын елге келіп бұрмалап өзінің нәпсісіне, өзінің қалауына, өзінің жамағатын қалыптастыруға деген идеологиялық тұрғыдағы жамағат жинаудың бір методологиялық әдісі. Көрдіңіз ба, салық төлеу мемлекетте болмайды деген бір ғана уағыздың салдарынан қаншама арада жамағаттың арасында түсініспеушілік туындады. Қаншама жасырын фактілер орын алды. Мына дәстүрлі емес бағыттағы, оның ішінде деструктивтік радикалдық діни ұйымдарды көбіне конформациялық әдісті көп қолданады. Яғни конформациялық әдіс дегеніміз, ана жерде осындай болыпты десе адамның барлығы сенеді. Немесе мына жерде тасқын су жүріп өтіпті мына мемлекет десе, адам оны барып көруі шарт болмаса да, ана естіген ақпаратқа, жалған ақпаратқа сене отырып, және соған амал етуі. Бұл ғылыми дәлелденген психологиядағы айқындалған термин, конформациялық ұғымды радикалдық топтар өзінің идеологиясы үшін ұтымды пайдаланып келе жатыр.